Құрамында цинк көп тағамдар. Біздің денеміз бұл элементті жинамайды. Бірақ оны күн сайын тамақпен бірге тұтыну керек. Цинк жетіспеушілігі үнемі суық тиюден ауруға, тырнақ сыңғыштығына, шаштың түсуіне алып келеді. Күніне ер адамға 11 миллиграмм, әйелдерге 8, жүкті әйелдерге 11, ал емізіп жүрген аналарға 12 миллиграмм тұтынуға кеңес береді. Асқабақ дәнектері. Циниктің ауыз толтырып айтатындай құрамы асқабақта орналасқан. 100 грамм асқабақ дәнегінде 10,3 миллиграмм цинк болады. Бұл күнделікті тұтыну керек 68% цинкті құрайды. Сонымен қатар өте көп жасылық, пайдалы майлар, дәрумендер және минералдар бар. Ерлерде болатын аурудан сақтап, несеп жолдарын жақсартып, қанның құрамындағы қанттың деңгейін төмендетеді. Кешью. 100 грамм кешьюдің құрамында 5,8 миллиграмм цинк болады. Бұл күнделікті тұтыну нормасының 39%. Бұл тағамды барлық салат түрлеріне қосып араластыруға болады. Кешью жүрек қантамыра ауруларынан сақтайды, қан қысымын түсіреді, холестерин деңгейін дұрыстауға көмектеседі. Сонымен қатар катарактадан да сақтайды. Қою шоколад. 70-85% қою шоколадтың 100 грамында 3,3 миллиграмм цинк болады. Бұл күнделікті норманың 22%. Қара шоколад құрамында қан қысымын түсіріп, қан айналым жүйесін жақсартатын флавонол бар. Бірақ шоколад жоғары калориялы тағам болып табылады. 100 грамының өзінде 600 калория және өте көп қант болады. Осылайша шоколадты көп тұтынсаңыз, циниктің рөлін атқармауы мүмкін. Күніне 50-60 грамнан асырмай жеу керек. Ірімшік. Көптеген ірімшік түрлерінде жеңіл сіңірілетін цинк болады. 100 грамм сырдың құрамында 3,2 миллиграмм цинк бар. Мұнымен қоса швейцар ірімшігінде пармезан және моцарелла ірімшігінде де цинк жетерлік. Ірімшік сияқты сүт өнімдері сүйекке пайдалы, кальций мен Д дәруменін береді. Және ірімшік жүрек ауруларының алдын алып, тісті кариестен сақтайды.